Жасыл аймаққа енген өңірлерде мобильді топтардың белсенділігі төмен. Салдарынан тұрғындар карантиндік талаптарды ұмытқан. Тіпті коронавирус қауіпсіз, вакцина тиімсіз деген қауесет тарап жатыр. Елдегі эпидахуалға қатысты ішкі істер министрі осылай деді. Сондықтан рейдтік шараларды күшейтіп, арнайы топтардың жұмысын жандандыру керек. Қазір республика көлемінде 19 блок бекет орнатылған. Санитарлық бекеттердің 9-ы Алматы, 4-і Қостанай, 2-і Ақтөбе өңірлерінде. Ал Атырау облысы аумағында 4 блок бекет қойылған. Сондай-ақ әуежайлар мен теміржол вокзалдарында жолаушылар ағыны аз емес. Күніне 31 мыңдай адам ары-бері жол жүреді. Соңғы уақытта орташа есеппен тәулігіне 150 адам карантинге жабылып жатыр. Карантиндік іс-шараға 10 мыңнан астам полиция мен ұлттық ұлан әскері қызметкерлері жұмылдырылған. 290 карантиндік объектіні бақылауда.